Әскери қызметшілер мереке күндері де ел шекарасын күзетеді. Соның ішінде теңіз портындағы жауынгерлерге зор жауапкершілік жүктелген. Сарыарқа, Орал және Алатау атты зымыранды артиллериялық кеме экипажы мүшелері жаңа жылды көк айдында қарсы алады. По курсовому углу, право борта, 30 градусов. Ақтаудағы теңіз портында қазір 3 әскери кеме кезекшілікте тұр. Мереке күндері оларға жүктелген жауапкершілік арта түседі. Отан алдындағы борышын өтеп жүрген сарбаздар да шекара аумағындағы тәртіптің толық сақталуына үлес қосады. Қазіргі уақытта кемеміз жауынгерлік кезекшілікте. Жауынгерлік кезекшілікте біз әрдайым мереке болсын, жай күндері болсын, Қазақстан Республикасының Каспий теңізіндегі акваторияның территориясын қорғаудамыз. Қазіргі уақытта бізде кемемізде жауынгерлік кезекшілікте мерзімді әскери қызметшілер өздерінің отан алдында борышын атқарып отыр. Осы уақытта жауынгерлік кезекшілікте Қазақстан Республикасының бүкіл қазақ елін келе жатқан 2024 жылын жаңа жылмен құттықтаймын. Барлығына, отбасына денсаулық, шаңырақтарын биік, еліміз тыныш, денсаулықтарыңыз мықты болды. Ернар Ұлықпанов Орал зымыранды артиллериялық кемесінің жауынгері. Оның мұнда келгеніне жарты жылға жуықтаған. Мерзімді әскери қызметші өзіне тапсырылған міндетті мүлтіксіз орындап жүр. Қазақстан облысы Орал қаласынан осы Ақтау қаласына әскери теңіз күштеріне өзімнің отан алдындағы борышымды өтеуге келіп тұрмын. Маған осы жер өте жақсы. Мен Орал зымыранды артиллериялық кемесінде өзімнің отан алдындағы борышымды өтеп жатырмын. Және бүкіл офицерлер мен старшиналарға, командирлерге өзімді алғысымды білдіремін. Осы 2024 жыл келуіне байланысты Орал зымыранды артиллериялық кемесіне командирлер мен офицерлер мен старшиналарына жаңа жылдармен құттықтаймын. Және бүкіл қазақстандықтарды жаңа мерекесімен құттықтаймын. Және өзімнің ата-анама, жақындарыма, достарыма жаңа жылдары құтты болсын деймін. Ал Каспий аумағындағы Сарыарқа кемесінде 11 сарбаз бар. Соның екеуі Ақтөбе қаласындағы әскери кафедраға оқуға түсуге ниет білдірген. Олар сынақтан сүрінбей өтіп, білім ордасын тәмамдаған соң әскери теңіз күштері жауынгерлерінің қатарына қосылады. Мөлдір Батырбай, Нәдіржан Спандияр, Дидар.